Сәлем қыздар, біз бүгін өте дәмді әрі тез дайындалатын печенье дайындайтын боламыз. Ең алдымен бізге бір жұмыртқа және сұйық май, қант, ұн, разрыхитель керек болады. Ең алдымен жұмыртқамызды жарып аламыз. Қантымызды саламыз және жақсылап миксерлеп аламыз. Егер де миксеріңіз болмаса, венчикпен де араластыруға болады. Және үстінен сұйық майымызды құйып, тағы да араластырып аламыз. Оның үстінен ұнымызды салып, және жарты шай қасық разрыхителімізді салып, жақсылап араластырып аламыз. Барлығы біркелкі араласқанша араластырамыз. Және жан-жағынан осылай алып, араластырып аламыз. Және үстінен 20 немесе 30 граммдай ұн қосып, қамыр илейміз. Қамырымыз осылай бір-біріне жабысып тұруы керек. Және оны алып, қолымызда домалатып, осылай формасын келтіріп, және қантқа батырып, пергаментіміздің үстіне қоятын боламыз. Егер де сіздерде пергамент болмаса, табаңызға май жағып, майдың үстіне қойсаңыздар болады. Осылай барлығын біркелкі келтіріп, печеньемізді қойып шығамыз. Қалауларыңыз бойынша әртүрлі формада жасасаңыздар болады. Мен үстінен осылай вилкамен басып шықтым. Печеньеларымызды 180 градуста 25-30 минут пісіріп аламыз. Печеньеларымызды қатты қызартпаймыз, осындай ақшыл болып піскені өте жақсы. Үйдегі заттармен дайындалатын әрі оңай, әрі дәмді печеньеларымыз дайын. Арнама тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда әлі көптеген рецептер болады.